Инженерлік пайымы барлар пікірлерімен бөлісті. Қарағандыда кейс-ин халықаралық чемпионатының іріктеу кезеңі өтті. Қатысушылар тау-кен саласы кәсіпорындарының өзекті мәселелерін ортаға салды. Айта кетейік, Мәскеуде өз жобаларын ұсыну үшін 8 команда бақ сынасты. Ғылым бағытындағы сайыстың ерекшелігі жайында тілші әңгімесінде. Қарағандыда өткен халықаралық инженерлік чемпионатқа қатысушылар кен орнын қазу, жерасты жұмыстары барысында қалау, бекемдеу жұмыстарын қаншалық тазайтуға боларын ойластырды. Командалық жарыста техникалық экономикалық негіздемеге сүйене отырып технологиялық шешімді таныстырды. Ұсынылған зерттемелерді осы салада еңбек тәжірибесі бар өндірістік кәсіпорындардың өкілдері сараптамалық комиссия есебінде бағалады. Кейсин чемпионаты студенттердің білімдерін және тау-кен саласындағы құзыреттіліктерін жетілдіруге мүмкіндік береді. Осы чемпионат барысында алған білімдерін курстық жұмысты орындау және дипломдық жобаларын орындау кезінде осы білімдері оларға пайдасын тигізеді. Биыл біздің студенттер халықаралық инженерлік чемпионаттың 10-шы кезеңіне қатысып отыр. Кейсин инженерлік чемпионаты тамыды қатысушыларын біріктіреді. Сайыскерлер командалық құрамда өз зерттеулерін барынша жан-жақты жеткізуге тырысты. Екінші курс студенті Ансар өз командасымен бірлесе цементті қолдана отырып, аралас бетбелгі әдісін ұсынуда. Біз бүгін таңдаған себебі ол шақтан рудан табуаны, ол экологичке өте жақсы, және де экономичке өте жақсы. Ол өте тиімді болып келеді шақталарға, мысалы жаңағы үлкен проекттер, үлкен компанияларға өте тиімді болып келеді. Себебі біз ол жерде біз көбінесе қолданатынбыз ол пусты руда, және де цемент, ол болды. Сол себептен бізде ол проектіміз өте экономически өте жақсы болады, және де экологически өте таза болады. Өйткені біз мы перерабатываем жаңағы таза пустой руданы перерабатываем. Тау-кен саласы бойынша ғылыми негізде ой алмасып, пікір пайымдатар алан студенттерге одан әрі білімдерін жетілдіруге пайдасын тигізуде. Жеңімпаздар командасы ақтық жарысқа Мәскеуге жол тартпақ. Бүгінгі чемпионатқа 8 үздік команда қатысып отыр. Бұл командалар алдын ала іріктеу кезеңінен өтіп, 10 күн бұрын осы кейсқа бағытталған тапсырмаларын алған болатын. Ғылыми кеңесшілерімен бірлесіп, өздерінің бүгінгі техникалық шешімдерін ұсынып отыр. Бақыт Күлматова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.